Сәлеметсің бе, қымбатты оқушым. Бүгінгі түсіндіретін сабағым 117 сабақ есеп құрастыру және шығару дейді. Бірінші тапсырмада диаграммадан қандай ақпаратты білдің? Диаграмма бойынша сұрақтар әзірле және оны сыныптастарыңа қой дейді. Енді біз пайызды білеміз, иә? 35 пайыз дегеніміз ол бізде не болады? 100 негізі 1 пайыз деген, 1 пайыз деген ол бүтін нәрсенің 100-ден 1 бөлігі. Яғни бізде 35 пайыз болатын болса, ол бүтін нәрсенің 100-ден 35 бөлігі. Яғни 100 бөлікке бөліп, соның 35 бөлігін алу, мұны 41 бөлігін алу, мұны 100-ден 3 бөлігі, мұны 100-ден 8, 100-ден 4, 100-ден 9. Барлығын қосқан кезде, мына жердегі сандар 100 шығу керек. Енді былай дейді, бір адам жылына 445 килограмм қоқыс тастайды. Бір тонна егер 1000 килограмм болса, соны жарты тоннаға жуық қоқыс шығарады екенбіз бір адамның өзі, иә. Ол неше түрлі мысалға қатырғы қағаз және қағаз дейді, мына көк түспен белгіленген тамақ қалдықтары, пластик, шыны, әйнек, иә, біз кәдімгі көшеде сок алып ішеміз, су алып ішеміз, соның ыдыстарын барлығын мусорға тастаймыз. Тамақ қалдықтары бізде ең көп қоқысты алады екен. Енді диаграмма бойынша сұрақтар әзірле және оны сыныптастарыңа қой дейді. Үш сұрақ әзірледік, негізі одан да көп әзірлей беруге болады. Ең көп тасталатын қоқыс түрі, ең көп тасталатын қоқыс түрі қандай? Жауабына жазамыз, тамақ қалдықтары деп жазамыз. Екінші сұрақ, тамақ қалдықтары қандай бөлігін құрайды барлық қоқыстың? Тамақ қалдықтары қандай бөлігін құрайды екен? 100-ден 41 бөлігін құрайды. Ең аз бөлігін не құрайды? Ең аз бөлігі 3% мына пластик құрайды екен, иә? 100-ден 3 бөлігі деп болмаса пластик құрайды деп айтсақ болады. Және одан бөлек мысалы қатырғы қағазға қарағанда тамақ қалдықтары қанша пайызға артық, болмаса мынау қанша пайызға кем деген сияқты сондай түрлі-түрлі орындарын ауыстырып сұрақтар қоя беруге болады екен. Келесі екінші тапсырмада есептерді шығар дейді. Есептердің шарты мен шешуін салыстыр. Еріктілер тобында 450 адам бар. Олардың 5-тен үшеуі оқушылар, топта қанша оқушылар? Санның бөлігін табу. Яғни 450-дің 5-тен үші дегеніміз 450 адамды 5 бөлікке бөліп, яғни 5 топқа бөліп, соның 3 тобын алу деген сөз. Яғни жазамыз мына жерде шартын. Барлығы 450 адам. Оқушылар белгісіз, олардың 5-тен үші. Яғни 450-ді 5-ке бөлеміз де шыққан санды 3-ге көбейтеміз. Топта 270 оқушы бар деп жазамыз. Келесі, еріктілер тобында 270 оқушы бар. Кересеп, иә, бұл, айтқан дедім алдыңғы сабақта да, жанама есеп, бұл топтың барлық мүшелерінің 5-тен 3 бөлігін құрайды. Бұл десе онда керісінше бөлігі бойынша санды табу. Яғни бөлігі бойынша санды тапқанда 270-ті керісінше 3-ке бөліп 5-ке көбейтеміз. Мына жерде біз жаңа 450-ді бөліміне бөліп алымына көбейттік қой. А бұл жерде керісінше болады. Міне берілген жазамын, оқушылардың саны 270. Бұл барлық оқушының 5-тен 3 бөлігі, а барлығы белгісіз. 270-ті 3-ке бөлемінде шыққан санды 5-ке көбейтеміз, сонда барлығы 450 адам. Жаңағы нәрсе шықты міне, барлығы 450, керісінше оқушыны таптық 270. Мына жерде оқушылардың саны берілді де, бірақ барлығы біз өзіміз таптық. Келесі, үшінші тапсырмада есепте дейді. Есептеген кезде міне біріншісін мен 1-2 деп өзім белгілеп қойдым. Біріншін жаздым. Амалдар реті қандай болады? Бірінші амал бізде көбейту, екінші амал бөлу, одан кейін екеуінен шыққанда азайтамыз. Енді 236-57-ге көбейткен кезде бірінші 7-ні аламда бәріне көбейтіп шығам. 7 жердегі 6, 42, 2 түсіп 4 ойда, 4 жердегі 3, 21 ойдағымен 25, 7 жердегі 2, 14 ойдағымен 16. Дәл осылай 7-ге көбейтем. Бірінші толымсыз көбейтінді, екінші толымсыз көбейтінді екен қосқанда 13452 шығады екен. Мына жерде бөлемін. 195-тен алам, 195-ші 98 бір рет бар. Азайтсам 97 қалады, жетпейді, 0 түсірем, 9 рет болады, 882. Азайтсам 88 болады, 2 түсірем, тағы да 9 рет бар. Енді осы шыққан 2 санның айырмасын тапсам 13253. Мына жерде дәл осындай тек бір назар аударатын нәрсе мына көбейтуге байланысты. Алдыңғы сабақтарда айтқан, өйткені азайту мен қосу оңай болмаған түрінде
алдыңғы сабақтарда кездескен мысалдардың бәрінде айтуға тырысып жатырмын, оқушым есімде қалсын деп 911-ді 301-ге көбейткенде мен бірді аламыз да бәріне көбейтіп шығамын ғой, бірге көбейткен 911-ді. Сосын 0-ді алып көбейткен кезде біз не істеуіміз керек? Екінші тобымыз көбейтін жазған кезде бір разрядқа жылжуымыз керек қомнаның астына, бірдің астына, яғни мына жерге жазуымыз керек. Бірақ мен 0-ге көбейткен кезде 000 болады ғой, мен оны қатарды жазбай бірден 3-ке көбейттім деп бір емес 2 разрядқа жылжып кеттім. Осы жер неге 0-лер жоқ, неге мына 2 орынға жылжып кеткен деп осыны түсінбей қалма оқушым. Өзің видеоны тоқтатып қойып, өзің шығарып көріп, жауаптарын барлығын менімен салыстырып көрсең болады. Келесі 4-ші тапсырмада қоқыс жинауға арналған қалталарды сатып алуға 10,000 теңге жұмсалды. Бұл ақшаның 1/4 бөлігі жұмсалды. 10,000 теңге бөлді, бұл ақшаның 1/4 бөлігі қанша ақша жұмсалды? Енді мен алдыңғы сабақтарда осы сабақ есебіне бүйтіп айтқан едім. Бұл деген сөз болса, бұл жанама есеп. Бірақ мына жердегі бұл деген сөз, ол осы деген сөзбен мағынасы келіп тұр. Осы. Осыны өзгертіп қояйықшы. Қараймыз, қоқыс жинауға барлығы бұл санның бөлігінде 10,000 теңге бөлінді де, соның 1/4 бөлігі, яғни осы ақшаның 1/4 бөлігі жұмсалды. Яғни барлығы 10,000 жұмсалды, 1/4 бөлігі 10,000-ды 4-ке бөлсек 2,500, 13-ке көбейтсем 7,500 теңге жұмсалды. Кері есеп құрастыр және оны шығар дейді. Міне өзіміз құрастырамыз, былай жазамыз. Жұмсалды 7,500 теңге. Бұл барлық ақшаның 1/4 бөлігі. А барлығы қанша болған? Ол жерде керісінше болады, 7500-ді 3-ке бөлемін де, шыққан санды 4-ке көбейтем, 10,000 теңге болады екен барлығы. Енді 5-сінде қараймыз, бөлшектерді сан сәулесінде белгілі теңсіздіктер жаз дейді. Енді бөлшектің бөлімі 5 болғандықтан мен А нұсқасында бірлік кесінді ретінде 5 тор көзді алдым. Өйткені маған ыңғайлы. 5-тен 1 дегеніміз не? 0 мен 1-дің арасын, бұлардың барлығы дұрыс бөлшектер, яғни 1-ден кіші, олар 0 мен 1-дің арасында болады. 0 мен 1-дің арасын тең 5 бөлікке бөліп, соның бір бөлігін алу деген сөз. 5-тен 1 бір клеткасын, 5-тен 3 деген 3 клеткасын аламыз, 5-тен 4 деген 4 клеткасын аламыз. Енді мына жақта әлсінде 7-тен 3, 7-тен 5, 7-тен 6, 7-тен 3, 7-тен 5, 7-тен 6. Бірлік кесінді ретінде 7 тор көз алдым. 7-тен 3 деген соның 3 тор көзін белгілеймін. 7-тен 5 деген 5 тор көзін белгілеймін. 7-тен 6 деген 6 тор көзін. Және мынадай теңсіздіктер құрастырып жаздым. Енді теңсіздіктер есімізге түсіріп жүрек. Егер бөлімдері бірдей болса, қайсының алым үлкен, сол үлкен болады. 5-тен 1 кіші, 5-тен 3, 5-тен 4 үлкен, 5-тен 3. Мына жерде бірнеше осындай теңсіздік құрастырып қойсақ болады. Келесі 6-шы тапсырмада екі айлақтан бір-біріне, бір уақытта бірінен бірі қарама-қарсы, яғни қараймыз, екеуі былай бір қаладан шыққан жоқ. Басында екі қаланың арақашықтығы 440 миль болды да, содан екеуі екі жаққа қарай тағы да шықты. Онда бұл қашықтау жылдамдығы болады. Біреуінің жылдамдығы 43 миль сағат, екіншісі 36 миль сағат болса, екі айлақтың арақашықтығы 440. 4 сағаттан кейін мына жаққа жүріп кетеді, мына жаққа жүріп кетеді, барлық қанша болады. Енді S жалпы деп қойдым мен мына жерді. S жалпы деген жалпы мынаны айтып отыр. S жалпы дегеніміз екеуінің жүрген жолына ана бастапқы 440-ты қосқанда айтып жатырмыз. Шешуіне қараймын, V қашықтау, қашықтау дегеніміз не? V1 мен V2-нің қосындысы. 43 пен 36-ны қоссам 79 миль сағат. Енді S дегеніміз V қашықтауды T-ға көбейтем, 79 4-ке көбейтсем 316 километр болады. Ал S жалпы дегеніміз не? Жаңа бастапқыда екі қаланың арақашықтығы 440 километр еді ғой. Соған тағы да 316-ны қоссаңыз 756. Енді мен жазам, 4 сағаттан кейін кемелердің арақашықтығы 750 километр болады деп. Болмаса тек қана 750 километр болады деп қысқаша жазып қойсақ та болады. Енді 7-ші тапсырма. Қоқысты өңдейтін престің массасы 162 тоннаға, ал оның қорабының массасы 102 тоннаға тең. Престің қораппен бірге алғандағы массасы қаншаға тең? Екеуін қоссақ 164 тонна. Енді біз білеміз, 1 тонна дегеніміз ол бізде болады 1000 килограмм. Енді ал 164 дегеніміз 1000-ді 100-ге бөлеміз, 1 бөлігі 10 килограмм, соны 64-ке көрсек 640. Яғни престің қораппен бірге массасы 640 килограмм деп жазып қоямыз.
8-ші тапсырмада былай дейді. Болаттың жинақ сандықшасында 6000 теңге ақшасы бар. Ол бұл ақшаға сағат сатып алуды жоспарлады. Дүкенде сағаттың кейбір үлгілеріне жеңілдіктер жарияланған скидка, иә. Біз скидканы жақсы білеміз, базарға барсақ акция, скидка деп сызылып, мынандай проценттермен көрсетіліп тұрады, иә, сары, қызыл болып. Болат қай сағатты сатып алады? Ол қанша ақша үнемдейді? Оның қанша ақшасы қалады дейді. Енді Болатта 6000 теңге бар деп жазып қойдық. Міне, бірінші сағатқа 6000 теңге тұрады екен, 10% скидка бар екен. Екінші сағатқа 30% скидка бар, 50% скидка бар. Осы скидка дегеннің мағынасы не? Мына 10%-ын есептеп 6000 теңгеден алып тастайды. 30%-ын есептеп 9000 теңгеден алып тастайды. Мынаның 50%-ын есептеп 20000 теңгеден алып тастайды. Енді қараймыз. 10% дегенді қалай есептейміз? 10% ол 100-ден 10, иә? 6000-ды 100-ге бөліп 10-ға көбейтсем 600 теңге. 30% деген 100-ден 30, 9000-ды 100-ге бөліп 30-ға көбейтсем 2700 теңге. 50% деген 100-ден 50, 20000-ды 10-ға 100-ге бөліп 50-ге көбейтсем 10000 теңге. Яғни 6000 теңгеден 600 теңгені алып тастасақ 5400 теңге, 9000-нан 2700. Мына шығып жатқандар бұлар жаңа бағасы. Яғни ол 10% бізіміз пайызын ғана есептеп 600 теңге, 2700 теңге төлеген демейміз. Сол ақшаларды біз ал мына тұрғандар біз үнемдейтін ақшалар, яғни осы ақшаны алып тастайды бізден. Енді қараймыз, а Болатта қандай сағат, қанша ақша бар? Болатта 6000 теңге бар. Ол яғни бірінші ақша, бірінші сағатты ғана сатып алады. Қанша ақша үнемдейді? 600 теңге үнемдейді екен. Міне, 5400 теңге 6000 теңгесін берсе 600 теңге оған қайтарып береді. Ол екінші, үшінші сағаттарды сатып ала алмайды. Енді мына 50%-ға байланысты бір деген түсіндіріп жүрейінші. Біз әдетте 50% дегенді қайдан көреміз? Көп дүкендердің сыртында 50% деп кейде жазылып тұрады да акция кезінде. Сосын кірген кезде бізге де цены попалам дейді, иә. Енді попалам деген сөз жартысы, тең жартысы, яғни 20000 50% болса, ол 100-дің 50 жартысы ғой, иә. 20000-ның жартысы міне 10000 теңге. Егер зат 15000 тұрса 7500, 18000 тұрса 9000, 30000 тұрса 15000 шығады екен. Келесі 9-шы тапсырмада қалада 2 тонна 700 кг темір сынықтары жиналды. Оның 9-дан 5 бөлігін студенттер, 9-дан 1 бөлігін оқушылар жинады. Студенттердің жинаған темір сынықтарының массасы оқушылар жинағаннан нешеге артық? Есепті әр түрлі тәсілмен шығар дейді. Бірінші берілген жазып алайық. Барлығы 2 тонна 700 кг. Студенттер 9-дан 5 бөлігін, оқушылар 9-дан 1 бөлігін жинады. Студенттер қанша бөлік, қанша темір массасын артық жинады деп тұр. Енді 2 тонна 700 кг деген не? Ол 2700 кг. Енді студенттер 9-дан 5 бөлігін жинады деген сөз не? Студенттер 2700-ді 9-ға бөліп, соның 5-ке көбейтеміз. 1500 кг студенттер жинапты. 9-дан 1 бөлген 9-ға бөліп 1-ге көбейтеміз. 300 кг оқушылар жинапты. Енді студенттер қанша артық жинады? 1500-ден 3-ті айтса, 1200 кг студенттер артық жинады деп жазамыз. Енді бұл бірінші тәсіл, иә. Ал екінші тәсіл дегеніміз қалай болады? Екінші тәсілде біз студенттер қанша бөлік артық жинағанын тауып аламыз. 9-дан 5 бөлік жинатса, оқушылар 9-дан 1 бөлік жинады. 9-дан 5-тен 9-дан 1-ді айтсақ, 9-дан 4 бөлігін студенттер артық жинады. Яғни қанша артық жинаған табу үшін 2700-дің 1-ден мына 9-дан 4 бөлігін табады екенбіз. 2700-ді 9-ға бөлсем, ол 300 болады. 304-ге бөлсем 1200. Яғни міне қараймыз. Мына жердегі жауап пен мына жердегі жауап екеуі, міне мынау 1200, мына 1200 екеуі бірдей болып тұр. Сонда жауабын жазамыз. Студенттер 1200 кг артық жинады деп. 10-шы тапсырмада ойлан және жауап бер дейді. Кітап пен бетбелгі бірге, екеуі бірге 1000 теңге тұрады. Кітап бетбелгіге қарағанда 700 теңге қымбат. Яғни біз бетбелгінің өзінің қанша тұратынын білмейміз ғой, қанша тұратынын білмегенде ол белгісіз, бізде X деп белгілейміз. Ал 700 теңге қымбат десе біз не істейміз? Артық деген сөз, көп төлейміз. X қосу 700. Енді кітаптың бағасы X қосу 700, оған бетбелгінің бағасын X-ті қоссақ 1000 теңге болады екен. Мына X пен X-ті қоссақ ол 2X болады.
қосу 700 тең мың, мыңнан 700 десем 300, неге бөлі болып кетті? 2x деп жазылса, оның арасында көбейту амалы бар деген сөз. Өйткені басқа қосу, азайту, бөлу амалдар ешқашан олай тасталынбайды. Тек қана көбейтуді солай жазбай болуға болады. Сонда x тапсақ 150 болады екен. Бұл x деп біз нені белгіледік? Бетбелгіні белгіледік, қояр 150 теңге. Ал кітап одан 700 теңге қымбат. 150-ге 700 болсам, кітап 850 теңге, жауабын жазам, кітап 850 теңге, бетбелгі 150 теңге деп. 11-ші тапсырмада 600 теңгеге сауда жасалды. Бұл бастапқы ақша сомасының 3-тен 2 бөлігін, бастапқы соманы тап. Барлығы деп жаздым, бастапқы сома деп жазуым керек, жарайды, еш нәрсе етпейді. Сауда 600 теңгеге жасалды. Бұл 3-тен 2 бөлігі, біз айтқан едік, бұл десе жанама есеп. Онда 600-ді 2-ге бөліп 3-ке көбейтем. Сонда 900 теңге, яғни барлығы басында 900 теңге болған. Енді келесеп, біз былай деп айтамыз, барлығы 900 теңге болды, 3-тен 2 бөлігіне сауда жасалды. Сонда қанша теңгеге сауда жасалды дейміз? Ол керісінше уже 900-ді 3-ке бөліп 2-ке көбейтем. Сонда 600 теңгеге сауда жасалды деп айтады екенбіз. Осымен бүгін.